Қазақ елінің басшысы халықты теңгемен сауда жасауға шақырады. Бұл ұлттық валютаны нығайтуға арналған шара деп ұққан жөн. Себебі теңгеге сұраныс артса, онда ол қаржы жүйесінің тұрақты болуына кепіл болады. Қырғызстанның іскер топ өкілдері осылай дейді. Сарапшылардың пайымдауынша, ішкі есептердің барлығы, оның ішінде дүние мүлік саудасы сияқты өзге де келісімдер теңгемен жүргізілу керек. Осылай ұлттық валюта нығайып, сыртқы қаржылық жағдайдың әсері азаяды. Қырғыз экономистерінің пікіріне сүйенсек, теңгемен салынған депозиттер анағұрлым тиімді болса, онда ұлттық валютаға сұраныс артады. Назарбаев обратился с обращением к народу. Назарбаев халыққа жолдауын жасады. Ең бастысы, президент Қазақстанның үлкен әлеуетін атады. Және 30 дамыған елдің қатарына кіру туралы тапсырманы 2050 жылға қалдырмайтынын қадап айтты. Бірақ қаржы дағдарысына жұмыла отырып төтеп беру керек. Және оның ең негізгі бағыты теңгеге деген халықтың сенімін арттыру.